Все? Госуслуги штрафқа кіресіз. Госуслуги. Членская самостоятельная емесінде өткен айларды взноспен төлейсің. Екіншісімен. Неге мынаны басасыз да, неге уже өткен жыл болса, 2020 Декабрь, октябрь. Жылын не қыласың ананы? жылмен айын ауыстырып отырасыз да, иін жасасыз. Сонымен төлей бересіз бүйтіп. Әр айға бөлек-бөлек төлейм ба? Бөлек. Осы февральға төлейтін болсаңыз да, СП қылып төлейсіз. Төбесіндегісін. Январь, февральде төбесінен төлейм. Жоқ, февральда ғана төлейсіз. Январь уже өтіп кетті, 3000 төлейсіз. А оны мынау астыңғыдан төлейм ба? Взноспен төлейсіз өтіп кеткен айларды. Өтіп кеткен, мынаны яннамен төлейм. Ақшасын қанша теңге екен қақтан білем? Өзі шығып тұра ма? Қаны? Мысалға, сіз қалада ма процессің? Пропискам Алматыда. Алматыда болса, город ветер төлейсіз ба? Қойш? Пропискаға қарай ма, не болды? Сонда әр айға 3000 3063 теңге төлейсіз. әр айға, иә?